Адамның жан дүниесі, адамның психикасы өте қызық құбылыс. Адамның психикасының ерекшелігінің бір көрінісі ол адам туылған сәтінен бастап қандай ортаға түседі, қандай жағдайларға тап болады, жалпы өмірінде қандай жағдайлар болады, соның бәрін санасы сіңіріп отырады. Яғни психикасы өзіне сіңіріп отырады. Соған байланысты адамның жан дүниесінде, яғни адамның психикасында ішкі диалог пайда болады. Ол үнемі жалғасатын үзіліссіз адамдардың сөйлесуі десек те болады. Яғни нақты адамдардың емес, адамдардың дауыстарының сөйлесуі. Яғни кішкентай кезінде адам баласы не естісе, сол сөздер оның жадында қалып кетеді. Ол ешқайда жоғалып кетпейді. Уақыт өте келе басқа жиналған ақпаратпен бірге олар диалог ретінде адамның психикасында дами бастайды. Және де қоршаған ортадан алған ақпаратқа байланысты, яғни ақпараттың сапасына байланысты, ол негативті ақпарат па, позитивті ақпарат па, соған байланысты адамның өзін-өзі ұстауы, яғни мінезі қалыптасады. Кейбір сәттерде адамның көңіл күйі күрт өзгеріп кету болады ғой жалпы әрбір адамда. Ол кезде, яғни оның ішкі жан дүниесінде жаңағы бұрыннан сіңірген дауыстардың, қалыптасқан психикасындағы дауыстардың белгілі бір жаман немесе даттаған сөздерін адам естіп, соған байланысты көңіл күйі өзгереді. Бірақ адамдардың көбісі жан дүниесінде бұндай ішкі диалогтың болып жатқанын байқамайды. Себебі ол бейсаналы түрде өтетін құбылыс. Және де әрбір адамның өзінің алдындағы парызы ол осы жан дүниесінде болып жатқан ішкі диалогты аңғару және де соны басқара білу. Әлбетте, бұл оңай істердің бірі емес, дегенмен де адам шын мәнісінде бақытты болуды қаласа, бұл ішкі диалогқа құлақ асып, міндетті түрде оны басқара алатын болады. Ол бір күнде келетін дағды емес, бір күнде үйренетін зат емес, дегенмен де уақыт өте келе адамның өзінің ойларын бақылап, байқай алатын, жоғарғы деңгейге жете алатыны сөзсіз. Және де бір айтарым, бетіңізді қағып, қанатыңызды қиюға бағытталған жаман ойларға сенбеңіз. Егер де сіз шын мәнісінде бір нәрсені қаласаңыз, сіз оны істей аласыз. Сіздің жан дүниеңіздегі пайда болған жалын, яғни бір арман, ол бостан бос сізге келген жоқ. Оның сіздің санаңызда пайда болуы, сіздің жан дүниеңізде пайда болуы, сіз сол мақсатқа жете алатыныңыздың анық айғағы. Соған сеніңіз.